16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, Астана телеарнасының көрермендері. Тікелей эфирде маңызды мәселе бағдарламасы. Біздің бүгінгі тақырыбымыз қатерлі ісік үмітсіздікке бойырма деп аталады. Шындығында бұл дертке шалдыққандар күннен күнге көбейіп келеді. Бұл бір жағы қайғыратын нәрсе болса, бір жағы күресетін жағдай. Біздің тікелей эфирдің нөмірі 8727-313-1824, 8727-313-1825. Сондықтан бізге хабарласып, бүгінгі эфирге араласып отыруларыңызға болады. Алдымен бағдарламаны бастамас бұрын, бүгінгі қонақтармен, тікелей эфирдің қонақтарымен сіздерді таныстырып өтейін. Бүгінгі тікелей эфирдің қонақтары Алматы қаласы онкология орталығының бас дәрігері, медицина ғылымының докторы Дамир Абайділдалды. Және де салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемалары ұлттық орталығының бөлім меңгерушісі Клара Медеубаева ханым. Қош келдіңіздер. Шындығында бұл тақырып өте маңызды. Адамзат үшін қазір үлкен проблема болып тұрған, үлкен бір қасірет болып тұрған жағдайлардың бірі ғой. Енді Алла Тағала кезілген ауруды жаратса, оның емін де қоса жаратады. Емі жоқ нәрсе болмайды. Бірақ енді алдымен аурудың өзі туралы білсек, қатерлі ісік дегеніміз не? Бұл қарапайым халық бұл ауру жайлы не білу керек? Қарапайым айтсақ, ол ісік тез өсетін ісік. Ол сосын жаңағы балапандап кетеді. Адамның бір ағзасынан шықса, қасындағы жатқан ағзаларға кері әсерін тигізеді. Жалпы адамның жағдайын күзетіліп төмендетеді. Сол себептен соның белгілерін, бес белгілерін айтып жатырмын жаңағы. Сол себептен сол өмірге өте қауіпті болғаннан кейін оны қатерлі дейді. Бұл не себептен бүгінгі күні әлемде былай айтқанда ең бір маңызды мәселелердің бірі. Себебі мына өлім көрсеткіштің жаңа себебінен талдасақ, ең бірінші орында қан тамыр ауруларының себебі болса, қатерлі ісік не екінші, не үшінші орында тұрады. Екінші, үшінші орында болған себебі ол арасында жаңа мына жарақаттар, енді көп жарақаттар бүгінгі күні енді кәсіптің дамығаны, жаңағы автокөліктің, самолеттің барының дамығанына байланысты улану, жаңағы жарақаттанудың себебі не екінші орында болады, үшінші орында. Сол негізгі адамның былай айтқанда өлім көрсеткіштің себебі болғаннан кейін ол қатерлі болып отыр бүгінгі күні. Ал енді жалпы қатерлі істің қандай түрлері бар? Енді бұл қандай адамда ағза бар, адамда қандай жаңағы тің бар, соның барлығы кездесе береді. Мидың, өкпенің, бауырдың, тоқішектің. Қазақстан бойынша осы былай айтқанда бірінші орында ол жаңағы әйелдердің сүт безінің қатерлі ісігі. Алматы қаласында бірінші орында ол жаңағы тері қатерлі ісігі, екінші орында әйелдердің сүт безінің жаңағы қатерлі ісігі, үшінші орында ол тоқішек және былай айтқанда тікішектің жаңағы қатерлі ісігі Алматы қаласында тіркеліп отыр. Сіз жаңа бес түрлі себеп бар деп айтып қалдыңыз, соны айтамын дедіңіз. Жоқ, енді айтқанда айтып жатырмын ғой, жаңа тез өсуі, балапандап кетуі, соның барлығы. Соның барлығы бұл қатерлі ісіктің белгілері. Белгілері. Қатерлі ісік деп болады, ол баяу өседі, ол жаңағы жалпы адамның ағзасына жаңағы әсерін тигізбей, жаңағы қасты жатқан ағзаларға жаңағы өсіп, жаңағы оларды неғымай, жаңағы кері әсерін тигізбей, балапандамайды, ол себепті ол қатерлі ісік дейді. Бұл ауруларды алдын ала анықтауға бола ма? Болады. Енді бүкіл әлемде былай айтқанда скрининг бағдарламасы деген бар жаңағы. Скрининг бағдарламасы ол былай айтқанда тегін жасалынады. Сол ерте анықтау мәселесі. Оның анықтағанда қатерлі ісікке алып келетін аурулар бар былай айтқанда. Созылмалы гастрит жаңағы, басқа да жаңағы қатерсіз ісіктер жаңағы, жаралар, былай айтқанда әйелдердің жатырының жаңағы эрозиясы, басқа нелер, әйелдердің сүт безінің фибраденомасы деген сондай аурулар бар. Сол неде жаңағы скринингте сол аурулар анықталады. Сосын адамға айтылады, сен бақыланып жүр, сен осыдан жаңағы былай айтқанда аулақ жүр, қатерлі ісіктің жаңағы әсері болмау үшін осында тексеріліп тұр деп сөйтіп адамға неғылады. Бірақ өкінішке орай скринингті ең бірінші кезде шыққанда ол алты түрден шыққан түгіл, сөйтіп адамдарға айтқан түгіл, былай айтқанда ең кемінде жаңағы 75% қамтылу керек деп. Оны адамдар келмеді жаңағы тегін тексерілуге. Содан кейін оны түсірді жаңағы ол көрсеткішті.
Сөйтіп оны бүгінгі күні енді осы 18-ші күні шақс клиник қалдырды. Оның былай айтқанда бүкіл енді әйелдерін 35 жасынан сүт безінің жаңа тексеру керек. Соларды 30 жасынан тексеру керек. Бүкіл әйелдерді. 2 жыл сайын тексеріп тұру керек. Соның енді тек қана 25-28% қамтамасыз етсеңдер болады деп сөйтіп бүгінгі күні үкімет не қылды? Себебі адамдар келмейді, шақырады, келмейді жаңа. Мынау енді 3-ші скринингтің, 3 скринингтің бір түрі қатерлі тоқ ішектің, тік ішектің жаңағы қатерлісігі. Ол ең бірінші белгісі ол былай нәжісінде, үлкен нәжісінде жаңа қан болуы. Ол арнайы етті былай айтқанда лакмусы болмашқа арқылы тексеріледі. Сөйтіп сол жаңа былай оң болса, жаңа былай айтқанда қан болса, оны міндетті түрде колоноскопия жасау керек. Бірақ адамдар анықталып тұрып жаңа үлкен дәретінде қаны бар, бірақ колоноскопияға келмейді жаңа. Өкінішке орай сол 3-ші, 4-ші сатысында біздің қазақ келеді де жаңа. Бұл кезде емнің нәтижесі енді оң бола қоймайды. Шындығында бұл бүкіл халық үшін ойланатын жағдай. Ең бірінші осы эфирді пайдаланып, скринингке халықтар келсін. Сосын анықталғаннан кейін өзің дұрыс айттың, бұл былай айтқанда былай оны емдеуге бүгінгі күні мүмкіндік бар. Ең бірінші, екінші сатысы анықталса, ол былай айтқанда толық айығып кетуге болады. Енді жалпы енді кезелген ауруды емдеуден оның алдын алу жеңілдеу ғой. Енді құрметті Клара ханым, сіз енді мынау Салауатта өмір салтын қалыптастыру проблемалары ұлттық орталығында жұмыс істейсіз, дұрыс па? Бұл ағамыз айтқандай, қатерлі ісік деген ол адамның денесінде қандай ағза мүшелері болса, барлығына қатысты болуы мүмкін. Сондықтан олардың алдын алу үшін қандай әрекеттер жасауымыз керек? Және қандай себептер қатерлі ісікке түбінде апаруы мүмкін? Өмірдегі қарапайым қандай нәрселерге көңіл бөлмеуіміз қатерлі ісікке алып баруы мүмкін? Қауіп-қатерлі факторлар бар. Ішімдік. Сосын және де темекі шегу. Дұрыс тамақтанбау. Және де дене белсенділігін дамытпай. Осы факторлар осыған әсер етеді. Дұрыс тамақтану дегеніміз не деп мысалы? Біздің орталықта сауалнама өткізеді халықтың арасында. 1998 жылы бірінші сауалнама болды, және де 2005 жылы 6-шы сауалнама. Темекі шегуді алсақ мысалы, 27% болған 2012 жылы. 2015 жылы 18-де 10.2% азайып жатыр. Ал енді ішімдік, алкогольдік ішімдікті алсақ, 1998 жылы бірінші сауалнама болған, сонда 55% жалпы халықтан 55%. Ал енді 2015 жылы 24.2% екесе азайды. Сондықтан дене белсенділігіне біздер көңіл бөлеміз. Мысалы, қазіргі заманда, қазіргі уақытта, мысалы, 2012 жылы 18-де 2% болған, а қазіргі уақытта 39%. 39-да оны шынық тұрмен адам көбейіп жатыр. Дене белсенділігіне көңіл аударып жатқан адамдар көп. Соның ішінде күнде-күнде 30 минуттан жаттығу жасайтын адамдар көбейіп жатыр. Қандай жақсы, жақсы. Енді біз қазір бұл тақырыпқа тағы оралатын боламыз. Енді мына белсенділік дегеннен шығады. Біздің көрермендеріміз де белсенділік танытып жатыр екен. Ендеше келесі кезекте сол көрермендерімізге берсек, көкейінде толғандырып отқан сұрақтар болса, қойсын. Мен Алматы қаласында тұрамын. Қоятын сұрағым, мен болсам сол, флюораға түскен соң менде бір ақаулықтар болды өкпемнен. Содан анықталып шыққанда менде Ходжкина лимфома деген диагноз қойды. Химия алдым, 3 күн сантиметрден миллиметрге күшейтті, бірақ менде ешқандай жалпы жоқ қазіргі кезде. Ол кезде де болмаған менде жалпы. Енді Ходжкинская лимфома деген ол бездің шошынуы, былай айтқанда бездің қатерлісігі. Оны анықтау үшін жаңағы бездің алып
жана гистология дейт, иммуногистохимия деген адистер бар, зерттейтін жана. Жасушаларды қарап, сөйтіп қатерлі ісік пе, қатерсіз ісік пе анықталған. Лукстен сол жасушаларды алып, анықтап диагноз қойылған. Енді химиотерапия не қылып, жана ісік азайса ол жақсы. Енді ең басты өтініш, бұл кісі емді үзбеу керек те жана. Былай айтқанда, мынау қатерлі ісік болған адам біздің жаңағы диспансерге келіп, сөйтіп біз өмір бақи біздің немізде тұрады жаңағы. Тіркеулеріңізде тұрады. Бүгінгі күнде қазір Алматы қаласында 23.500 адам жаңа тіркеліп тұр. Бірінші жылы қатерлі ісік болған кезде олар жылына 4 рет тексерілу керек. Емделіп кетсе де 4 рет тексеріп тұрамыз. Ота жасалынсын, химия жасалынсын. Былай айтқанда ол балапандап кеткен жоқ па, ісік қалай екен, қадағалаймыз. Екінші жылы ол жылында 2 рет тексеріледі, жаршылда 1 рет. Содан кейін әр жылы жылына 1 рет кептіру керек, біз оны толық анық қарап шығымыз керек. Если бір жерден бір белгілері болып жатса, оны дер кезінде біз емдейміз оны. Өте жақсы екен. Енді бұл кісі өзінің саласында жа безінің шошынғанынан шығып атыр деп отыр ғой. Жалпы енді қатерлі ісіктердің шығу себептері қандай? Неге кейбір аурулар қатерлі ісікке арай жалғасып келеді? Енді былай айтқанда, ең бүгінгі күні оның нақты себебі анықталмаған. Оған былай айтқанда алып келетін факторлар бар да жына. Жаңағы Клара Кубашқызы жақсы айтты да жаңағы. Оның жаңағы былай улану заттары бар. Химиялық жаңағы, радиациялық жаңағы, физикалық жаңағы себептері болуы мүмкін. Және көбісінде адамның тегінде, мына генінде, ДНК-сында оның былай айтқанда несі жазылған. Мына біз міндетті түрде әке шешең неден қайтыс болды, бауырларында қатерлі ісік болды ма деген сондай нелерді сұраймыз. Тұқым қуалауы мүмкін бе сонда? Тұқым қуалайды. Сол себептен бүгінгі күні жаңағы былай айтқанда ол соны зерттейтін, генді зерттейтін диагноздар бар. Но енді белгілі жаңағы әнші, актриса жаңағы Анджелина Джоли жаңағы. Оның анасы бір 40 жасында неден қатерлі сүт безінің қателігінің ісігінен қайтыс болған жаңағы былай айтқанда әпкесі жаңағы ауырып не қылған. Сосын бұл кісі сау емшегін 60-таған жаңағы. Себебі оны генде жоғары болып тұрғанда жаңағы ол бәрібір бір 3 жылдан кейін бе 5 жылдан кейін бе шығатын еді. Сол себептен ол одан қайтер мен оны күтпей қояйын жаңағы не қылайын деп не қылды. Бірақ Қазақстанда рұқсат етілмейді жаңағы. Біз бақылаймыз жаңағы. Ол дұрыс емес шығар енді. Иә, ол дұрыс емес. Дұрыс емес. Енді келесі сұрақты мен өзіңізге қояйын. Жалпы енді айтып жатсыз ғой, Құдайға шүкір бізде жылдан жылға темекі шегетіндер азайып келе жатыр екен, ішімдік ішетіндер азайып келе жатыр екен, дене белсенділігін адамдар арттырып жатыр екен. Дегенмен ел арасында шындығында қарапайым халық ретінде де темекі шегетіндер мен ішімдік ішетіндердің саны азайып жатқаны көзге де көрінеді. Өйткені ондай тойлар азайып жатыр, адамдардың өзгеріп жатқанын көріп жатырмыз. Бірақ бізде халықтың арасында шындығында дене белсенділігін күшейтудің жолдары немесе дұрыс тамақтану дегенде әлі толыққанды түсінбей жатқан сияқтымыз. Кейде біздің мына тамақтану бір тойдан бір тойға барып жататын, енді біз қазақ өзі қонақжай халық қой. Сол қонақжайлылықтың пайдасы да бар, зияны да бар. Кейде тіпті қарапайым мысалы мынау шаңғы тебу сияқты басқа да спорт түрлерінде өзге ұлт өкілдері көп болғанмен қазақ халқының өкілдері аз болып жатады. Осы мәселелерде не істеу керек? Күнделікті бір ауруға ұшырамайтындай деңгейде ең төменгі нормада қарапайым адам қандай нәрселерді білу керек? Дұрыс тамақтану дегеніміз не? Соны білу керек қой. Мысалы біздер ақпаратты жазып жатырмыз халыққа. Ақпараттандырып жатырмыз, біздің негізгі мәселеміз сол. Бірақ та оны оқи ма, оқымайды ма кім біледі? Қазақтар оны оқу керек қой. Соны сақтану керек. Дұрыс тамақ біз жидек жейміз бе күнделікті? Дүниежүзілік ұлттық ұйымы мысалы 400 граммнан қазір 700 грамм көбейтіп жатыр бір адамға. Мысалы соны айтып жатсақ халыққа, халық айтады, менің семьям бар 7 адамнан, бір адамға 400 грамм, онымен жалақым жетпейді ғой оған дейді. Мен айтамын, 1 килограмм алма, 1 кило огурцы, помидор алсаң, соны бөліп-бөліп жасасаң, күнделікті жеп жүрсеңіз, осы тек сізге пайдалы болады ғой. Жаңа қатерлі ісікті айтып жатырмыз ғой. Халықтың дұрыс тамақтануына байланысты біріншіден. Екіншіден темекі шегуіне байланысты. Осы жаңағы қауіп қатерлік неге айтамыз осындай қатерлі ісіктерге әкелетін, туберкулезге әкелетін мысалы. Тура осы қатерлі факторлар осындай ауруларға әкеледі. Яғни тамақты да дұрыс таңдай білу керек қой? Таңдау білу керек. Сосын
не жеу керек екен, соны біліп отырып, әрбір адам өзі білу керек, нені жейдік. Біздер халқымыздың не пайдалы, не зиян. Не пайдалы, не пайдалы емес. Біздер өзім жақсы көреміз. Етті, қаз, қартамыз, соны жейміз мысалы да. Оны көп жемеу керек қой. Мөлшері бар, иә? Мөлшеріп жеу керек, конечно. Және әркімнің өзінің ағзасының организміне байланысты шығар. Бұл жерде ол әркімнің ағзасы әртүрлі болған. Майлы майлы тамақ жемейді. Иә, иә. Жатады ғой, ұйықтайды ғой, қимылдамайды ғой. Жеп алып қимылдаса ол басқаша болады, иә? Басқаша. Яғни ол уақыты, қай кезде жеу, қалай жеу, жегеннен кейін қимыл қозғалысы бар ма? Біздің өзіміз қазақтың өзі етке үйренген адамдар. Қаз қарта жемесе біз аш болып жүреміз сияқты мысалы. Иә, иә. Но бірақ оны жегеннен кейін дене шынықтыруды қолдану керек қой мысалы. Күнделікті зарядка жасау керек. Оны жасамаймыз біздер. Негізі бұл жалпы біздің қанымызда, генімізде осы еттен, басқа нәрседен витамин алу, солардан бір пайдалы нәрсе алу бар. Бірақ бұны біз оны артқан бір ата-бабаларымыз сияқты атқа мініп мөлшерден тыс көп жеп қоямыз ғой. Мен мөлшерден көп жеп қоямыз ғой. Мөлшерден тыс және ол бір қорытылмайтындай деңгейде қимылдамаймыз, иә. Енді дәл қазір бізге хабарласып жатқан адамдар бар екен. Соған қарағанда халықтың өзгеріске деген құлшынысы жақсы сияқты. Енді келесі сұраққа бір құлақ түрейік. Тереку қаласынан хабарласып тұрмын. Қанат Шайғазин. Хабарларыңызды тамаша тыңдаймыз. Енді бір ақ сұрақ. Осы қатерлі дерттің алдын алуға нақты қандай профилактикалық шаралар бар? Соны айтсаңыздар. Скрининг бола ма? Жасқа байланысты скрининг білеміз, онкологияға байланысты скрининг мәселелерін айтсаңыздар. Рахмет алдына. Рахмет. Уағалейкумассалам. Енді сұрағыңыз түсінікті. Жаңа әріптесім өте жақсы айтты, оның алдын алуы. Ол дұрыс тамақтану. Былай айтқанда, бүгінгі күні балдар жаңағы колы ішеді, жаңағы чипсы жейді, жаңағы фастфуд дейді, жаңағы ол зиян. Қант мөлшері углевод, ол да зиян былай айтқанда. Мынау копченый анау мынау, оның барын айта берсең, ол үлкен дүзім болады жаңағы. Соны білу керек адам, не пайдалы, не зиян екен. Ол бір. Екіншіден жаңағы дене шынықтыру. Былай айтқанда күнде бір 15 минут жаңағы азанмен ба, кешкемен ба, жаңағы зарядка жасаса, ол үлкен шаруа емес жаңағы былай айтқанда. Оның өзі бір оң әсерін тигізеді. Негізінде мынау Жапон халқы бүгінгі күні ең әлемде ұзақ жасайтын халық. Олардың енді былай айтқанда 100-ден асқан, бүкіл әлемнің халқын алсақ 100-ден асқан адамдар ең көп Жапонияда. Енді біреулер айтады, ол таза ауада дейді, біреулер айтады, жаңағы балық тамағы жейді дейді, басқасы дейді. Бірақ олардың барлығы денсаулығына қарап, жаңағы скринингтен өтіп, содан кейін жаңағы дене шынықтырумен айналысады жаңағы. Ол бір. Екіншіден, біз күйгелек халықпыз жына. Біз болмайтын нәрсеге ренжиміз жына. Бүкіл ауру, бүкіл барлығы мынау миде жазылған. Адам былай айтқанда мынау енді сабырлықпен, сабыр түбі сары алтын дейді ғой жына. Былай айтқанда күйгеленікке түсіп жына, былай стресске ұрынбай жына. Кеуізде болмайтын заттарға стресске барып жатыр. Болмайтын заттарға адамдар өзінің өмірін қиып жатыр жына. Сол сабырлықпен өмірге қараса, ең басты бүгінгі күні Жапонияның сол өмірінің ұзақтығы, олардың былай айтқанда өзінің философиялық, ұлттық философиялық барлығына, сабырлықпен қарайтыны, бір бірінің сыйлауына, күліп амандасуына, басқасына. Сол себептен қолда үлкен маңызы бар былай айтқанда. Бүгінгі күні мынау жаңа рухани бай, жаңағы діндар адамдар ұзақ жасайтын уже бүгінгі күні ғылыммен дәлелденген жаңағы. Иә. Себебі ол адам былай айтқанда өзін тежеп, жамандыққа бармай тура жолмен жүргені. Екіншіден ол медицина. Бүгінгі күні 21-ші ғасыр жаңа дұрыс сұрақ қойып жатыр. Скрининг. Еркек адамдар міндетті түрде былай айтқанда тоқ ішек жаңағы тікішектің жаңағы тексеруінен өту керек. Осы былтырға шейін ол жаңағы еркек безінің жаңағы простата дейді жаңағы соның зерттеуі болған түгіл жаңағы. Онда белгілері бар жаңағы. Енді бүгінгі күні үкімет сол алғашқы медициналық көмекке поликлиника, емханаларға үлкен мән беріліп жатыр. Адамдарды тексеріңдер, қараңдар жаңағы. Иә, сол себептен ол поликлиника айтып жатыр. Біз саған адамды көп тіркесең, сен жаңағы поликлиникаға келіп оны зерттесең, біз саған жалақыңызды көбейтеміз деп дәрігердің жалақысында соған байланыстырып жатыр. Жүйелеп жатыр. Сол себептен енді адам өзінің денсаулығын қараса, дәрігерлерге ертерек барып жаңағы былай айтқанда тексерілсе, ол барғаннан кейін дәрігер міндетті түрде оған кеңес береді жаңағы. Сен давлениең көтерілді ма, осындай жаса, или қантың былай айтқанда шамалы нормының тыс жоғары болып тұрса, осындай тамақ жеме деп кеңес береді. Сол себептен сол дәрігердің кеңесімен жүрсе, былай айтқанда позитивті эмоцияда болса, адам ұзақ жасауға толық мүмкіндігі бар. Шындығында осыған қатысты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның
адамның жүрегінде бір кесегет бар. Егер ол жақсы болса, оның барлық ағзасы жақсы болады деген мағынада сөз бар. Яғни бұл тек қана жүректің жақсы болуы деген бір физикалық тұрғыдан емес, ол шынымен жүрегінде иманы болса, жүрегі таза болса, жұрттың бәріне жақсылықпен қараса, әр нәрсеге бір кіші өзіңіз айтқандай күйгелектенбей ашуланбаса, оның өзі адамның денсаулығына үлкен пайда келтіреді екен ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның да талай хадистері бар, дене шынықтыру жөнінде, садақа ату жөнінде, атқа міну жөнінде, оның барлығы айтылған, тамақтану жөнінде, тамақтың өзі жаңа бірде ас болсын, бірде жартысы су болсын, бір жартысы ауа болсын, одан артық ештеме не керек жаңа? Оразаңды тұт жаңа, сол себептен оның барлығы дінде бар. Оны ұстанып жүрсең, ол жаңағы ұзақ жасайсың. Рахмет, Алла разы болсын, шындығында өте бір жақсы ақпараттарды біліп алдық. Енді бізге бағдарламамыз қатты қызық болып отқан сияқты, хабарласып отқан көрермендер көп. Дегенмен қазір мен көрермендерге кезек бермес бұрын бір кісі бізге хабарласып өз сұрағын қоя алмаған екен. Дегенмен бізге жеткізіпті. Мынандай сұрақ. Жаңа өзіңіз айтқандай, негізі бірінші осы қатерлі ісіктің бірінші екінші деңгейіндегі жағдайда оны емдеу сатысында оны емдеуге болады дедік. Енді ол кісі айтып отыр, мен екінші сатысында жүрмін, бірақ ауруым асқынып келе жатыр. Мұның себебі неде, немесе одан қалай емделуге болады? Соған бір өзіңіздің кеңесіңізді берсеңіз. Енді былай қатерлі ісік деген біз жалпылама айтып жатырмыз да, оның түрлері әртүрлі бар жына. Оның түрлерінің ішінде ол жасушалардың ауруы да жына. Сол жасушаның белгілері бар да, былай айтқанда енді мынау жиі кездесетін аденокарцинома деген не болады жаңа, сол жасушаның өзгерісі де жаңа. Ол өзі жаңағы G1, G2, G3 болады жаңа, былай айтқанда. Соған сәйкес уже оның былай айтқанда болашағы қалай болады, оған қандай ем керек, соның барлығы уже біз біліп отырамыз, уже прогноз жасаймыз. Болашақта жаңағы болжауға мүмкіндік бар. Ең бастысы сол соған қарап, сол дәрігердің айтқанымен жүру керек те, былай айтқанда. Мамандардың айтқанымен жүру керек. Екінші сатысы болса, оның былай айтқанда бізде 5 жыл адам отадан кейін, жаңағы қатерлі ісік тіркелгеннен кейін өмір сүрсе, ол тәуіріп кеткен деп есептеледі жаңағы. 5 жыл не ол. Сол себептен бүгінгі күні медицинаның дамығаны өте зор жаңағы. Дәрі береді, не қылады, дәрілерді қазір бүгінгі күні қымбат болса да, адамның өмірін созуға, ананы азайтып тастауға кері әсерлерін, оны былай қатырып тастауға мүмкіндіктері бар да жаңа. Сол себептен ең басты сол емін үзбей, сол диспансерде бақылауда бол, соны жаңағы дәрігердің айтқанын істеп жүрсе, ол былай айтқанда емделіп кетеді. Емделеді. Рахмет. Бізге хабарласып отқан көрермендеріміз бар екен. Ендеше назарымызды сол көрермендерге бұрайық. Алло, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, тыңдап тұрмыз. Осы Ходжкина лимфоманың белгілерін айтып өтсеңіздер, бірінші сұрағым. Екіншісі, ол екіқабат кезде пайда болса, егер туылған балаға жұға ма? Үшіншісі сұрағым, ол басқа органдарға жұғып кету ықтималдығы бар ма? Бойынша жауап естігіміз келеді нақты. Тағы бір кезектегі сұрақ бар екен, соны тыңдап жіберейік, соны бір жолата жауап беруге тырысамыз. Иә, тыңдап тұрмыз. Мен Жаңаөзен қаласынан звондап тұрмын. Жасым 55-те, 21 жыл болады оң жақ омырауымда, кішкентай шарик бар. Сол шарикті дәрігерге көрініп жүрмін. Уақытында тексеріліп, алып тастау керек деді, бірақ алдырған жоқпын әлі күнге шейін. Жаңа осы программаны көріп отырып, қаралып, емделгім келеді, сіздерге барып көрінуіме болады ма? Сосын қалай жолдарын айтсаңыз, сіздерге барып осы Алматыға емделгім келіп жүр. Рахмет, қазір сіздің сұрағыңызға жауап беретін болдық. Алғашқы сұраққа жауап берсек әуелде. Жақсы, енді жаңа Ходжкинский лимфома дейді, ол мен айтып кеттім жаңа, ол бездердің шошынуы. Оның жаңағы 5 симптомдық дейді, жаңа симптомы болмай, жаңа әйел айтты ғой, мен рентгенге бардым, рентгенден анықтады деп. Және өсіп кетсе жаңа уже белгілері пайда болады да жаңа. Ол көбісінде мына бездер өкпе кеудесінде орналасқан, мынау жаңа орта қуысы дейді жаңа, средостение. Сол жерде де орналасады. Өкпенің ояқ бұяғында, бронхтың ояқ бұяғында, қолқаның ояқ бұяғында, онешінің соны қысып жаңа көп пакет болады дейді жаңа. Солар қысып не қылып атса, ол кезде тынысы не қылуы мүмкін, жөтел пайда болуы мүмкін, жұтқанда бір сезімдер пайда болуы мүмкін жаңағы. Ондай белгілері бар. Енді былай айтқанда, оны химия, ол ота жасалынбайды, оны тек қана дәрілермен емдейді жаңағы, химия терапиямен емдейді. Негізінде енді былай сол дәрісін қысып не қылып жүрсе, оның жаңағы емделуі нәтижесі өте жақсы. Енді ол кісі тағы балаға жұғады ма? Ол негізінде балаға жұқпайды жаңағы. Иә, но бірақ енді оның былай айтқанда несінде, баланың генісінде бар. Сол себепті соны ол былай айтқанда салғын тигізбей, былай дене шынықтырып, мына закалин дейді жаңағы, соны жасап жаңағы бұл әдістерін неғылса, ол
жана аурудан өтүп кетүү мүмкүн, ол болмауы да мүмкүн. Сол себептен ол булай айтканда негизи ауруду ол көтөрүүдүн алдында миндеттүү түрдө гинеколог менен текшерилүү керек, акылдашуу керек. Ол кезде гинеколог сосын онколог текшерет адамдын накты анализине, кері әсерлерін, ағзаларына, басқаларына қарап, сосын кеңес береді. Көтеруге болады ма, болмайды ма? Соны міндеттерде не қылу керек? Күнешке орай көп халық оны тыңдамайды дәрігерлер. Сөйтіп тыңдамай жана көтеріп қояды. Содан кейін жана бір үлкен трагедиялар болып жатқан жағдайлар кездесіп жатыр. Рахмет. Жана Атыраудан звондаған кісіге біздің адресіміз Алматы қаласы. Өтепов көшесі 2-ші үй, Алматы онкология орталық кесе, тексеріп береміз. Алматы онкология деген сайты бар, сайты бар, соған кірсін. Алматы қаласы онкология орталығы деп, әлі Google сияқты біздің іздеулерге жасаңыздар да, ғаламторға жасаңыздар да, бірден табылу керек. Оғылдың сразу жасы, сразу шығады. Жаңа тағы бір сұраққа кеткен сияқты, ол кісі бұл ауру басқа ағзаларға шабу мүмкін бе деп сұрап жатыр. Енді жаңа қасында тұрған ағзаларға не қылуы мүмкін? Сақтанбаса. Сақтанбаса. А ол тек қана бездерді не қылады да, сол без өсіп кетсе басқа ағзаларды қысып, және мен айтқанда не қылуы мүмкін? Тынысын нашарлатуы мүмкін, тамақ жеуін нашарлатуы мүмкін, сонда нелері бар. Дұрыс айтасыз. Енді бұл жерде тағы бір заңды сұрақ туындайды. Әлбетте дәрігердің маманның айтқанымен емделіп мүмкіндік болса ауруханада емделген жақсы. Бірақ енді оған барлығының кейде мүмкіндігі келмей жатады, кейбір басқа да себептер болады. Осы кезде бұл үй жағдайында емделуге бола ма бұндай аурулардан? Болмайды. Қатерлі ісік анықталды ма, міндетті түрде дәрігердің нұсқауымен ол ауруханада емделу керек. Өкінішке орай жана ол енді айту жеңіл де жана адамға сен обырмен обырға шалдықтың, сен қатерлі ісікке шалдық дегенде адам қатты жаңа күйзеліске түседі жаңа. Сөйтіп адам сенбейді. Ол қалай не істеп қойдым дейді да, содан кейін сенбейді. Сосын оған осы кезде ағайын туыстың қасындағы жолдасының балдарының үлкен ақыл кеңесі керек та жаңа. Көбісі кері бұрмалайды да, енді мен өзім хирургпын жаңа. Енді жаңағы Хошевский лимфоманы емдемеймін, ота жасаймын. Сол себептен ол кісілер жаңағы дұрыс кеңес бермейді да, былай айтқанда мен талай былай таныстарым, былай қызметкерлерім, туыстарым анықтайды диагнозды. Сөйтіп айтады, ота жасау керек дейді. Жоқ, сол кезде бірдемелер туысқандары келеді де, ойбай аняқта бір емші бар екен, аняқта анау бар екен, мынау бар екен, неғыма жүр кетті дейді де, сосын алып кетеді. Ол емші жаңағы негізінде ол заңмен қолданылады. Оны қатерлісі емдеуге болмайды. Если соны анықтаса, ол адам соттайды, бірақ ешкім оған арыз бермейді де жаңа. Сөйтіп сол қымбат алтын уақытты жоғалтады да, бізге келеді. Бізге келгеннен кейін біз айтамыз, енді уже қолымыздан келмейді айналайын. Уже асқынып кетті, уже балапандап кетті, уже отаның нәтижесі болмайды деп сөйтіп алтын уақытты жоғалтып жатқан адамдар бар. Сол себептен оны былай тыйым салу керек үйде емделуді. Бірден ол хабардар болған кезде бірден дәрігерлерге шақырып. Бұнда енді бұның қатерді емдеу үшін дәрігер мен адамның сол науқастың, сосын науқастың жаңағы туысқандарымен барығы бірігіп, алардан тілеп, сөйтіп бір не қылса, бір жолмен жүрсе, сонда нәтиже болады да жаңағы. Дұрыс айтасыз. Енді жалпы бізде көп жағдайларда, қазір әлеуметтік желілерде де, басқа жерлерде де осындай ауруға шалдыққан адамдарға ақша жинап шетелге жіберіп жатады. Енді шетелге жібермейтіндей біздің Қазақстанда қатерлі ісіктің қандай түрлерін емдей аламыз қазір? Біз осындай аурулар болса, шетелге бармай қоюға болады дейтін. Жоқ, енді біз шетелдегі емдеп жатқан, біз де емдеп жатырмыз енді былай айтқанда. Осыдан былтырғы жылы ма жаңағы менде бір отаға бір адам келді, қатерлі өнешісі. Израильға барған, ояқта өте 80 мың доллары сұраған жаңағы. Содан кейін Германияға неған, олар өте 70 мың ба, евро неған жаңағы. Сол отаны біз істеп бердік. Аллаға шүкір, сол адам бүгінгі күні бір жылдай болды, шапқылап жүр жаңағы. Ол газетке де не қылды, репортаждай берді. Ауыл операциялар бүгінгі күнде бізді кең етек алып отыр. Осы жақында мен бір арнайы дәрігерімді Жапонияға жібердім. Жапонияның жаңа істеп жатқан оталарымен біздің оталарымызды салыстырса жаңа нәтижесі былай айтқанда нәтижесі ол бірдей жаңа. Мына көбісі бүгінгі күні Кореяға барады жаңа. Кореяға барады, оның ішінде де Кореяның медицинасы жақсы, ол ешкім неғылмайды, оны жоққа шығармайды. Бірақ қандай дәрігерге түсесің? Онкология деген оның арнайы мамандары бар да жаңа. Сол Кореяға барып былай енді қалқанша безінің
бір жағын алып тастайды да екінші жағын алмай келіп бізге ота жасалынып жатқандары бар. Сүт безіңді жаңағы қатерлі ісігін жаңағы не қылып жаңағы оны былай айтқанда толық жаңағы кеудесін алып тастаудың орнына қалдырып оның орнына қайтып шығып жатқандары бар. Басқа жер шетелден де келіп бізге ота жасалып жатқандары бар. Сол себептен сол қалай десе де енді адамның ояққа барма деп айта алмаймыз жаңа. Бірақ енді бүгінгі күні медицина енді әлем қатты дамып жатыр ғой. Сол Кореядағы, Япониядағы, Израильдегі дәрілер бізде де бар. Сол оталардың көбісі бізде де жасалынады. Бірақ енді олардың біздің айырмашылығы олардың жаңа мынау медицина құрал жабдықтары үлкен дамып кеткен да, былай айтқанда. Заманауи, олардың жаңағы техникасы, басқасы. Ну енді менің хирургым барып көрді. Олар біз сияқты жаңағы немен жіппен тікпейді, оның барлығы бір операция жаңағы. Мына одноразовый дейді жаңағы инструменттер. Өзі тігетін арнайы жаңағы нелері бар жаңағы. Аппараттар, құралдар бар. Солармен тігет не қылады жаңағы. А біз енді қолмен дегенбіз, сол себептен қалай десек те, олардың сол техникадан неден дамып кеткені байқалып отыр. Негізі бұл жерде сол техникалық, технологиялық жағынан ғана сәл дамыған болмаса, адами фактор ретінде бізде де оған қолымызда, басымызда одан кем емес деп айтуға болады. Бірақ енді жалпылама бүгінгі күні қоғамда біздің дәрігерлер бір құмалақ, бір қарын-марын шірітеді деген бар енді, оны жоққа шығарамаймыз. Бірақ соның ішінде де жақсы дәрігерлер бар жаңа. Бүгінгі күні сол әлемнің ең мықты жаңағы дәрігерлерімен пара-пар олар да бар бізде. Енді қай салада да өзінің бір шеберлері жаманда болады ғой. Дұрыс айтасыз. Енді сөзіміз кішкене тұшымды дәлелді болсын. Сіз басқарып отырған осы мекемеде, осы онкологиялық орталықта жыл сайын қанша адам емделеді? Былтыр 5335 адам емделіп кетті. Жаңа мен айттым, бізде ЕРОП деген бар, электронный регистр онкологических больных деп. Бұл аударылады жаңа. Сол себептен сонда 23500 адам тіркестер бар барлығы. Сол адамдар тұр. Енді осы жерде біздің онкологиялық орталықтан басқа жерлерде де енді қала бойынша емделеді. Ұлттық жаңағы ғылыми институт бар жаңағы, қазір сол жақта емделеді жаңағы. Осы жерде бір сұрақ туындайды. Сіз айтып отқандай бізде жаңағы ішкілікке салынған кісілер немесе темекі шегу жылдан жылға азайып келе жатыр ғой. Денсаулығымен аталатын бұл осы көрсеткіштер қатерлі ісіктің көрсеткішіне әсер етіп жатыр ма? Яғни осының арқасында ол азайып жатыр ма, жоқ көбейіп жатыр ма қатерлі ісікпен ауыратындар? Енді біздің халқымыздың жаңағы орта өмір жасы ұзарып жатыр ғой енді. 65-тен қазір 71-ге келді, 73-ке келді, 72-ге келді. Сол себептен ол былай айтқанда ол да жаңағы адам ұзақ өмір сүре бастағаннан кейін оның былай айтқанда қатерлі ісікке жаңағы шалдығу көбейеді де жаңағы. Сол себептен бүгінгі күні ол тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде жаңағы дүние жүзінде қатерлі ісік өсіп жатыр жаңағы. Қатерлі ісік өсіп жатыр. Тіркелуі, анықталуы, медицина дамып жатыр. Адамдар өмір жасы ұзарып жаңағы не қылып жатыр. Кері әсер не қылып жатыр? Кері әсер. Химия көп жаңағы. Әртүрлі тамаққа қоспалар көп жаңағы былай айтқанда. Зиянды заттар көбейіп жатыр. Радиация көбейіп жатыр. Ана озоновый дыра дейді, экология дейді, соның барлығы адамға кері әсер тиіп, сөйтіп қатерлі ісікке алып келіп жатқан жағдайлар бар. Бұл енді Қазақстанға байланысты емес, бүкіл әлем бойынша. Бүкіл әлемнің үлкен бір өзекті мәселелерінің. Бұл үлкен өзекті мәселе. Бізде енді Құдайға шүкір хабарласып жатқандар да көбейіп жатыр екен. Ендеше біз келесі кезекті осы көрермендерімізге берсек. Сұрағымыз Амир Мырзаға. Мен өзім онкологияда учетта тұрғандамын. Ақтөбе облысы Қандыағаш қаласынан хабарластырмын. Есім болған болады. Жасым 34-те. Осымен 2015-те августтың 20-сында бір операция өтті Ақтөбе қаласында. Жаңа диагноз опухоль глазного мозга дейді оң жағымнан. Содан кейін 2017-де 19 январда өтті Астана қаласында. Сол диагнозым сол соңғысында врачына жаңа лечение врасына саған маған прямиком айта беріңсің, мен жаңа суетте тастамайын, өзім қандай дәрежеде ауырып жүрмін, соны маған прямиком айта беріңіз деп. Сол күнде жаңағы врачым айтқан, сол биопсияңыздың злокачественный көрсетіп тұр, все равно сосын третий стадия деп ше, алдағы уақытта сол жергілікті жеріңізден жаңағы химия береді ма, лучевый терапия береді ма, дальнейшем лечение аласыз ғой енді деп. 11 жанда иә алдым, лучевый терапия алдым, химия алдым. Енді екі рет 11 жанда мрт түстім, вроде стабильный дейді, просто стабильный деп. Енді дальнейшем сол алып жатқан ем дұрыс дайынсыз қанша дегенмен Алматы қаласындағы мамансыз ғой, хирургсіз. Енді балам, ойлаймын,
балам 2014 жылға, мен сол кезде приберемесіне берді, наверное, ауыр жүрген болып тұрым қой. Сол балама кесер демейме болашақта. Тағы бір сұрақ бар екен. Кеш жарық, мен Көкшетау облысы Ермент ауданынан звондап тұр едім ғой. Менің қатерлі ісікке жолығып асқазанның. Сонымен бүкіл анализдерін тапсырып, операция жасаймыз деп Көкшетауға барып, кеудесін аштыра қайта жатты. Біздің қолдан келмейді екен деді. Сосын ол шығып келгенге бір екі үш күн, он шақты күннен кейін шығарды, қайтадан алып келіп аштыра қаратып едік. Астана қарадағы жаңа алған суреттер, істеген операция туралы диагноздарды. Сіз енді екінші рет операция көтермес деп шығарды. Сонда оған ешқандай дәрі айтқан жоқ, қазір үйде. Енді соған біз не істеуге болады дәрілермен? Я болмаса халық емшіге баруға бола ма? Қандай нұсқау айтасыз ба? Соны бір ақыл кеңес сұрайын деп едім. Екінші дәрежелі ісіктерге жаңа емдеуге болады деп отыр мына ағай. Сонда оған экстра қалай емдей алмайды, соған мен таң таң болып отырмын да. Дұрыс айтасыз, қазір сіздің жауабыңызды береміз. Енді медицинада былай жаңағы ауруды көрмей, анализдерді қарамай, кеңес бермейді, ол әр дәрігердің қағидасы. Енді мына жақта мен бірінші сұраққа жауап беруге не қылайын енді. Ананың жүрегінен айналайын жаңа, енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистері қойып қойған жұмақ ананың табанында. Өзі науқасқа шалдықса да баласын көр деп жатыр да. Сол себептен жүрегі орнына келсін, иә, алла тағала ертіне шипасын берсін. Баласына ешқандай зияны жоқ. Баласы Құдай қаласа үлкен азамат болып жаңағы анасын қуантады деген ойдамыз. Екіншіден енді жаңағы стабилизация процесі дейді жаңағы. Ол жақсы. Ол жақсы. Ол былай айтқанда қатерлі ісікті бұл кісі жеңді деген қағида. Жаңа мен айтып кеттім ғой жаңағы. Сүйінші де болады дейді. Иә, үшінші сатысы болса да ол қорқынышты емес, адам ұзақ өмір сүруге мүмкіндігі бар жаңағы. Оның жаңағы астроцитома, менингиома деген әртүрлі ісіктің диагноздары бар, соның түріне байланысты өзі жаңағы болжайды да жаңағы. Соған жаңағы химия, лучевой не береді. Ақтөбеде жаңағы үлкен жақсы американның варианның жаңағы турбем деген лучевой аппараты бар, ол да оң көмегін береді жаңағы, күйдіріп тастайды, былай қатырып тастайды. Сол себептен енді былай айтқанда күтініп жүріп, денсаулығына қарап, былай айтқанда алладан тілесе, алла тағала жаңағы шипасын беріп, сөйтіп жаңағы бұл қайталанбайды деген біз ойдамыз. Енді мына асқазанның қатерлі ісігі бойынша, негізінде асқазанның қатерлі ісігі былай жастарда былай өте қауіпті, былай өмірге жаңағы былай айтқанда өлім көрсеткішке көп алып келетін бір дерттің бірі жаңағы. Мынау ісік тоқ ішекте жаңағы болса, оның адамның өмір жасы ұзақ болады да жаңағы, ол емделуге мүмкіндігі бар. А не қатерлі ісік жоғары жақта болса, асқазан оны сөйтіп көтеріле берсе, оның былай айтқанда несі жаңағы асқынып кетуі, жаңағы тез өлімге алып келуі көбейе береді. Сол себептен қазір бұл нешінші сатысында несін айта алмаймыз біз. Оны не қылуға болмайды. Ол дәрігерлерді де кінәлауға болмайды. Қай кезде былай жаңағы ашып қарайды, ол былай айтқанда балапандап кетсе, ол кезде отаның нәтижесі жоқ та жаңағы. Ол былай айтқанда біз оны тез неғып тастаймыз жаңағы, одан сайын дамытып жаңағы адамның өмірін қысқартып тастаймыз да жаңағы. Енді екінші астанаға барып, ол жаңағы екінші жағдай, ол былай айтқанда тамырларға, басқаларға неғып кетсе. Но бірақ көбір кезде жаңағы ол тамырларға кеткен кезде де бүгінгі күні медицинаның дамыған нелері бар, оны алуға болады кейбір кезде, жалғастырып неғып. Но бірақ ол бауырда балапандап кетті ме, өкпеде балапандап кетті, миде балапандап кетті ме, оны біз айта алмаймыз. Сол себептен енді қалай болса да енді жаңағы Астана жақын ғой, енді жаңағы Қостанай деді ғой да. Көкшетау енді Астананың екі ортасы бір 2-3 шақырым ғой. Сол себептен Астана медициналық онкология орталығы ол негізінде дамыған орталық жаңағы. Сол себептен ол жақта да жаңағы мамандандырылған жақсы дәрігерлер бар жаңағы. Мұхтар Есенжан деген бас дәрігері бар, профессор, доктор жаңағы. Сол себептен сол кісілерден кеңес алып неғаны дұрыс жаңағы. Сосын екінші жаңағы Астанада онкологиялық және трансплантология орталығы бар, оның бас дәрігері жаңа Табынбаев Нариман деген жігіт бар жаңағы, онда да білімді жаңа нелер бар. Сол себептен соларға кеңесін алып не қылуға болады. Болмаса енді қағаздарын бізге жіберсін, біз жаңағы несін қағаздарын көріп жаңағы сөйтіп өзіміздің кеңесімізді береміз. Енді келесі сұрақ сізге, осы квотамен емделу мүмкіндігі қалай сіздерде бар? Енді былай айтқанда бұл жаңағы онкологиялық дертке шалдыққан адамдар тегін емделеді. Бұның ең бүгінгі күні шешілмей отырған мәселесі ол сол онкология диагноз анықталмай
адам жанагы не кылмайт да жанагы учетко коюлмайт. Сол кезде учетко коюлмаган кезде жанагы өкмөт бүгүнкү күнү онун жанагы несин көтөрмөйт да жанагы. Ол поликлиник карысын поликлиника на КДУ дейт жана консультативный чистка сол аркылуу өтөйт жанагы. Бирок көбүсүндө жанагы адамдар ону кезекте турууга, ол поликлиникага барып жанагы кагаз алууга, не кылууга не кылат да сразу тикелей келет диспансерлерге. Ол учетте турмагандан кийин сол себептен адамдарды сиздин акылы өт деп сөйтип мажбурлейт жанагы өкүнүчкө орой жанагы. Сөйтип адам эки ордодо жүрүп атат да алтын убактын жоголтуп алып жаткан себеп бар. Бирок бүгүнкү күндө министрлик ону билет, ону оң чечимин тауып жатыр осы жылдан баштап сону жанагы былай айтканда колго алып ол маселе чечилет деген биз ойдамыз жанагы. А калай ол Европага кирди тиркелди ол кезде уже ол тегин алуу керек. Ол кезде былай айтканда кезек очередь аны калалык емканалар сыяктуу жанагы порталда туруп бир айлап күтөтүн деген жок. Ол кезде биздин 452 буйругубуз бар. Калай диагноз аныкталып сол бир айдын ичинде оган биз эли ота болмаса жанагы дарысын не кылуубуз керек жанагы эмин жүргүзүүбүз керек. Ал энди муну жалпы анализге байланышты айыл адамдарга әсіресе тегин анализ тапшыруу болот деген акпарат тарайт. Осы канчалыкты рас? Әлде осы сол скрининг болот? Айыл эркек болсун ол баарлыгы да заңдын мөлчөрүндө жанагы ол баарлыгы не кылган жана карастырылган. Карастырылган. Энди мен сизге бир сурак койсом деп отурмун, биздин эфирибиз аяктаганда да аз убакыт калды. Дегенмен мынау энди салауаттуу өмүр салтын негизи түшүндүк. Дурус тамактануу керек, спорт менен алышуу керек, жаңагы зыяндуу нерселер менен айналышуу керек. Энди бул жерде көп халык байкай бермейтин бир нерсе адамдын өмүр сүрөтүн ортосуна байланыштуу, өмүр сүрөтүн тургулуктуу жерине байланыштуу кээде абанын, суунун бир зыяндары болуп жатат. Осы жагдайды бир алдын ала аныктоо керек па, жок алде бир эмне жасоого болот? Мисалы, сууну тазартуу үчүн дурус аба менен демалуу. Дүйнө жүзүлүк ден саалык уюму мисалы 10% 8-10% тек гана дарыгерге байланыштуу. Дарыгер жоопту сого. А 50% коршаган ортага байланыштуу. Жанагы сиз айткан экология бар, сууга байланыштуу. Энте аба. Абага байланыштуу. 50%. Энди осы дұрыс ауа мен демалу үшін немесе бізді енді кейбір қалада тұратын адамдарда ол газ мөлшері көп болады, су таза болмайды. Осы жағдайда не істеуге болады? Бәлкім суды бір жақтан алып отыру керек па? Жоқ, ауаны сыртқа халықтың бәрі суды сатып алып отыр ғой. Сатып алып жатыр, иә? Сатып алып. Ал ауаға байланысты ол осы алматылықтар тауға шығады. Басқа жерлерде қалай шешсе болады бұны? Ау, енді шығатын жерге бар шығар, мысалы. Мысалы Қызылорда. Құм. Құмды жер. Мысалы, бірақ та соның өзінде далаға шығуға болады. Яғни әр жерде өзінің әрбір өзінің бұл жерде яғни белсенді демалыстың пайдасы бар ғой, иә? Яғни тұрақты түрде біздің табиғатқа шығып демалған. Осы тікелей эфир арқылы біздің қазақ халқын демалысты тек қана бір ойын-сауық немесе ойын-сауық орталығында ғана емес, осындай бір белсенді таза ауада, тауда сондай спортпен айналысып денсаулыкка пайдалуу жерде өткізген дұрыс деп соған шақыруымызға болады шығар, иә? Иә, дұрыс өте. Онда келесі бір сұрақты қояйын өзіңізге. Сау адам осы қатерлі іске шалдықпау үшін жылына бір рет болса да тексеріліп тұру керек қой, иә? Дұрыс. Скрининг. Иә. Яғни тексеріліп тұру керек па? Тексеріліп тұру керек. Бұған енді бізде ол скрининг деген белгілі бір жас мөлшерлеріне ғана қатысты. Ал егер өзі тексерілетін болса, емханаға барады, емханаға барып сосын айтады, сосын емханалардың дәрігерлері анықтайды, қай жерін тексеру керек, не қылу керек. Диспансеризация деген бар. Соның ішінде жаңағы адамды тексеріп, жаңағы не қылу қарастырылған. Ол бірақ тікелей жаңағы темекі шексең өкпеңді тексереді, допустим. Бұрында асқазанын алып кекіріп сөйтіп жүрсең, тамағын қорытылмаса, не қылмаса, асқазанын тексереді жаңағы. Бір жерінде жара болса, жаңағы терімді тексереді, сөйтіп жаңағы бауырың, бүйрегің ауырса не қылады жаңағы. Жеке-жеке тоқталады дейсіз ба? Біздің енді эфиріміздің аяқталуына бір санаулы минуттар ғана қалған екен. Мен сіздердің соңғы сөздеріңізді сұрасам, енді қарапайым халыққа айтатын бір ақыл кеңестеріңіз болса, кішігірім. Сонымен эфирімізді аяқтасақ. Жаңа айтып кеттім, дұрыс тамақтану, дене шынықтыру және де жаңа айтайын, жеміс жидек жеу керек. Жеміс жидек, иә? Жеміс жидек. Күнделікті, күнделікті түрінде мысалы жеміс жидек. Және де сосын біз мен айтайын деген, темекіге қарсы орталықтарымыз бар ғой, республика бойынша 69. Соны біле ме халық? Білмейді. Көпшілік білмейді. 96 жастар денсаулық орталықтары бар. Республика бойынша. Соны да білмейді.
кейбір адам даже алма, мысалы Алматыда сұрасаң, білесің бе сен жастар денсаулығы бар екен? Білмеймін дейді. Қай жерде бар екен? Мысалы, әрбір облыстарда, райондарда бар ондай орталықта. Сондықтан жасөспірім жастар болса да, сол жерге барып кеңес алуға болады. Бір ауыз. Алланың құдіреті шексіз. Әр дертке өзінің шипасын береді. Сол Аллаға сеніп, адам өзінің денсаулығын қорғау керек. Соған әрекет жасау керек, амал жасау керек. Енді адамдар қатерлі дертке шалдықпай, дендері сау болсын тілек білдіремін. Рахмет. Біз де сіздің тілегіңізге қосыламыз. Біздің бағдарламамыз аяқталуға таяды. Қазақта мақал бар. Біз енді ауру астан деген, ауру астан дау қарындастан деген жерін ғана білеміз ғой. Негіз бұл мақал сырқат суықтан, ауру астан, дерт денсіздіктен, кесел күнәдан деп толық нұсқасы осылай екен. Сондықтан жаңа сіз айтқандай, мүмкіндігінше дұрыс тамақтанып, спортпен жақсы айналысып, белсенді демалыс жүргізіп және Алла Тағалаға тәуекел етіп, адамды жан-жаққа тек қана жақсылық таратумен айналысатын болса, кез келген аурудан аман болуы мүмкін және ауруға шалдыққан жағдайдың өзінде де Алла Тағала оның шипасын табуға жәрдемдеседі деген ойдамыз. Бүгінгі сұхбат өте бір толымды болған сияқты. Ендеше біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Құрметті Асланан телеарнасының көрермендері, бүгінгі сұхбат сіздерге өте пайдалы болды деген ойдамыз. Бізбен бірге болыңыздар, Астана телеарнасынан ажырамаңыздар. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракату.